Отбасы тарихи бағдарламасының бүгінгі кейіпкері түрік ұлтының өкілі Әлиевтер отбасы. Құрметті көрермен, Отырар телеарнасының эфирінде Шудин екеуміз тағы да сіздермен кездесіп тұрмыз. Бізбен бірге болыңыз. Приветствуем вас, уважаемые телезрители. Как всегда, вы смотрите программу «История семьи» на телеканале ОТРА. И как всегда, я с Женерке. Мы ходим в гости к разным народам, которые проживают в нашем прекрасном городе Шымкенте. Я, бұл жолы Шудин, біз мерейлі отбасы байқауының жеңімпазы. Сөзімнің басында айтқандай, Әлиевтер отбасының шаңырағына келдік. Ендеше бізбен бірге болыңыз, құрметті көрермен. Несімен мерейлі атанды? Оған қандай шарт керек? Оны білу үшін біз қонаққа келейік. Здравствуйте. Здравствуйте. Уважаемые друзья, видите, какой колорит турецкий. Салам алейкум. Как сам? Акирхо. Ой, молодец. Какие джигиты нас встречают, да? Пришли к вам в гости. Добро пожаловать. Хош келдіңіздер. Хош көрдік. Турецкая семья Алиевых живет в Шымкенте больше 70 лет. Творческая семья сегодня известна на весь город и даже страну. Глава семьи Бачак Ата в прошлом полицейский, заслуженный страж порядка. Имеет сотни наград, при этом занимается творчеством. К слову, творческой можно назвать всю семью, даже внуки и правнуки. Аю-аю тушу, бетінді жушу, шашынды талашы. Айналаға қашы. Ой, молодец. Так, необычно, когда в папахе джигит читает такой милый стишок, да? Ой, молодец. Пока мы общались с детишками, пришел глава семьи Бачак Ата. По обычаям дедушку нужно встречать стоя, что мы и сделали. Несмотря на почтенный возраст, Бачак Ата занимается спортом и творчеством. Есть и свои авторские произведения. Sen götürsen işkak yaşa, yaşa yaşa Kazakistan, yaşa yaşa Kazakistan. Bellenipsen baştan başa, yaşa yaşa abalam Kazakistan, yaşa yaşa abalam Kazakistan, abalam Kazakistan. Kazakistan'dan nerim aldım, Kazakistan'dan nerim aldım. Ahım piloştan ders aldım, üstem ahım piloştan ders aldım. Kurmetta da matsan aldım, kurmetta da matsan aldım. Yaşa yaşa Kazakistan. Спасибо, спасибо, очень круто. Ельмашемес Назарбаев, Ельмашемес Назарбаев, Ельмашемес Айтокаев, Ельмашемес Айтокаев. Ангелчолом Турапоя, Часа-яса Kazakistan, jasa jasa Kazakistan. Başet koyman kura yoldar, bul medreste akım oldar, bul medreste akım oldar. Mermen birge ötürüldar, mermen birge ötürüldar. Yaşa yaşa abala Kazakistan, yaşa yaşa abala Kazakistan, abala Kazakistan. Классно. О чем песня? Мен мына туған отаным Қазақстаныма арнай жазғанмын.
Okey. Özünüz yazdınız. Özümüz yazgan. Özüm yazgan. Avtorum ba özümün yazgan da özümün. Söz ben de aytayın. Umutbaymın otanımdı, tögülgön kündik kanımdı. Adal jeymin buyurgan nesibemdi. Jasa jasa Kazakistan, jasa jasa Kazakistan. Elbasımız Nazarbayev, prezidentimiz Tokayev. Adalet yolun tura koyup, jasa jasa Kazakistan. Jasa jasa Kazakistan. Kazakistan'dan ner aldım? Ustazım aşk, ustazım Ahın Piloş'tan ders aldım. Hürmetli azamat sanaldım. Jasa jasa Kazakistan. Jasa jasa Kazakistan. Başat cürgün tura joldar. Bu meclisti akım koldar. Merimen birge öttü jıldar. Jasa jasa Kazakistan. Jasa jasa Kazakistan. Özüm arnayı tuğan Kazakistan'ıma, otanıma jazganmın. Avtora da özümmün. Rahmet tıngdağandarınızğa. Kazakistan'ıma, elime, halkıma, elbasına, prezidentime, halkımızğa, Kazakistan'da turgan halkımızğa Huday talam ömür bersin. Den sağlık bersin. Mınau kıyın kıstau zamanda Мынау індет ауруын Құдай таламының өз көмегімен кейін ақ халатты абзал жалдарға, жандарға рахметімді айтамын. Оларға рахмет, денсаулықтары зор болсын. Сіз біз аман болайық, Қазақстанымыз аман болсын. Қазақстанға нұр жаусын. Амин. Қазақстаным алға жасасын Қазақстан. Амин. Рахмет, рахмет. Вот у вас такая форма? Это что за форма? Это национальный поэт Ашык. Вот у нас казак атамыз айтады ғой. Нағыз қазақ қашан қазақ болады? Нағыз қазақ бөркін киеді. Шапанын киіп домбырасын қолына алғанда нағыз қазақ болады. Біз түріктер сазымызды қолымызға алғанда осы форманы кигенде нағыз түрік боламыз. Енді бұнан көріп тұрын, Талғат сенде көрсете сал, мастер спорта дейді. Мастер спорт болғам мен кезінде. Так. Ол мастер спорт, бұл ауыр зіл темірден болған ма, тяжел атлетикадан. Мастер спорт болған. Да. Сейчас бол... тоже дайте жару? Енді, қазір де бар Құдайға шүкір жүріп атырмыз, Құдайға шүкір. А какая у вас самая дорогая для вас здесь награда? Мені халық құрметі. Мен өзім ұмбыдыда сұлғышт еткен. Ишкі істер министрлігінде, милицияда сұлғышт еткен. Шымкентте. Шымкентте. Запас офицермін, Құдайға шүкір. Құрметті зейнеткермін. Со жерден алған медалдарым. Ансамблиядан алған медалдарым. Мынау 10 жылдық безупречный служба. Айтыны елбасы давалым халық құрметі. Халық құрметі бұл ұмбыдыдан министерство, министер ұмбыды. Ал елбасы берген мұны алтын медал ассамбля. Назарбаев елбасы берген. Өзі берген. Өзі берген. Документімен, несімен берген. Мына 10 жылдық безупречный служба. 15 жылдық безупречный служба. 20 жылдық безупречный служба. Пока мы общались с мужской половиной семьи Алиевых, моя коллега Женерке готовила с женской половиной национальное блюдо. Кез келген ұлттың ерекшелігі әрине ең бірінші ол ұлттық тағамында болатын анық. Алиевтер отбасының ас үйінде Шайзар ханым бізге түрік ұлтының ұлттық тағамы қандай тамақ жасалып жатыр, қонақтарды немен қарсы алады, осы төңірегінде түсіндіреді. Қалай жағдайыңыз? Жақсы, рахмет. Келіндеріңіз ау, иә? Мына келіндерім. Мына біздің ұлттық тамақ. Мейхан келгенде соны пісіреміз. Хынкал дейді турецкі бұл. Хынкал, иә? Соны қазір келіндер көрсетті, қалай істейміз. Кәсіп шағы келді. Қонақтарға көбінесе осы хынкалды жасайсыз? Хынкалды жасаймыз. Енді... Хынкалды жасаймыз да,
Азыр Казакстанда неше 70 жыл болду туруп атырбыз. Бес бармагын асам, фермене блюдо дегенде коноктарга. Энди караганым биздин жаңагы мантынын камыры сыякты. Доптомлатып жаяп, эмне сыякты кесип жатыр. Кишкене көлөмү кишкенирек, э? А, кишкенирек. Сал көлөмү киширип болгон болмаса, туура мантын камыры сыякты жасап жатат. Ошол. Э. Энди айтыңызчы, келиниңиз өзү камырларды кесип жаткандыкта, сиз экимиз кишкене аңгыме айтсак, мерейлүү отбасынын отанасы болуудан үлкен жоопкерчиликти сезиндиретин чыгар. Мерейлүү отбасы болуудун басты себеби неде деп ойлойсуз? Оган кандай касиет керек ар отбасыга? Отбасынын отанасы ретинде кандай кеңеш айтасыз жаш отбасыларга? Жаш отбасыларга айтам, бәрі бәрimiz бір дружный семьямыз. Бәрimiz үлкенмесе соны істейді келіндер, бір-бірінен жақсы татыпты турады. Үлкеннің сөзіне құлақ асады, балаларым да жақсы, немерелерім, немере келіндерім. Төрт келін қолымда. Қолымызда төрт келін. Төрт келін қолымызда. Қалай енді сөз бар ғой, екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды деген. Қалай төрт келін сыйысып тұрып жатыр? Енді бір келін осы сияқты, бірақ ауқатымыз 18 отбасымыз. Бәрі-бір қазаннан ауқат ішеміз. Келіндер ана үйде бәрі үш келінім бар. Бәрі тату жасайды, бірі-бір жұмыс істесе, екінші келін екінші жұмыс істейді. Айтыңыз, мерейлі отбасы болудың сыры осы тату тәттілікте, бір-бірін түсініп, үлкенді құрметтеп, үлкенін айтумен жүргенде дейсіз ғой, иә? Сол. Ал қазір енді тағамды жасаудың соңғы сатысына келген сияқтымыз, еті, иә? Еті. Бұл өзіміздің жаңағы шегілген ет, пияз. Пияз, қарбы, бұрыш бар да? Бұрыш бар, пияз бар, шегілген ет бар. Шегілген ет бар. Болды, иә? Бар, тозы бар. Қима да, десе. Біздің пельменге ұқсайды екен. Түшпара дейді ғой. Түшпара дейді, а? Хынкал дейдіңіз, иә? Хынкал дейміз. Тамаша, ендеше мен де көмектесіп жіберейін, дәл қазір бұдан кейін дайын болған кезінде Талғатты шақырып тағы да дайын асты қалай болатынын көрсетеріміз. Қазір мен де сіз сияқты жеп көрейін. Қалай алады? Қатты қиындығы жасайды. Ашық қалады. Сияқтан су кіреді. Бұл болады, иә? А мен жаңа ашық қалдырмадым, мақтанып қойған екенмін. Онда бұл жолысын ашық қалдырайын. Енді қамыр илеп, оны жайып, жаңағы мант істеп жүрген, бес бармақ істеп жүрген, ет асып жүрген адамдар үшін бұның ешқандай қиыншылығы жоқ сияқты, иә? Қиыншылығы жоқ. Түсінікті. Ендеше қынқал дайын болғанға дейін Шудимен бірге болатырмыз, құрметті көрермендер. Семья Алиевых, как и сотни тысяч турков, приехали во времена страшной репрессии. О том времени вспоминают с грустью. Казахстан встретил со всей душой, учитывая, что сами казахи жили очень трудно. 1948 жылы туғанмын. Шымкент облысы, Сайрам районы, Көмешбұлақ сельсоветі, колхоз Лелин жолда. Со жерден бірінші класстан 10-шы класс со жерде бітіріп, сонсын бітіргеннен кейін армия кезінде мен армияға шақыртты, мен армияға алмады. Жалғыз анаммен бірге тұратынмын, ағаларым бөлек тұратын, сонда-сондай приказ бар еді, жалғыз шешем, қарт шешеммен мен тұрам, армияға алмады. Мені военкомат физически здоровый болғаннан кейін жаңа школымбыдыға Саратовқа жіберді. Школымбы де милицияға оқуға жіберді по направлению. Барғыңыз келді ма? Сұрады, барғым келді. Мен сояқта оқуға түсіп кеттім. Мен оқуда жептеуір мұхитын едім. Оқуға түстім. Сояқта школ офицерді бітірдім. Офицерскі звание алдым. Лейтенант, одан кейін жіберді мені бұяққа, по направлению жұмысқа, Шымкентке. Осы жерде 30 жылда істедім, 30 жылым бұды да служить еттім. Сол 30 жылдың ішінде, Құдайға шүкір, службам, жұмысым жаман болмады. Жоғардағы офицерлер, генералдарымыз бағалады.
жумусумду осындай медалдарга лайык болдум. Сонсун биздин ата-бабаларыбыз 1944 жылы 14 ноябрде өкмөттүн саясаты менен Сталиндин саясаты менен жер аударган. Алып көшүрүп алып келген бу жака. Товарный поезда. Сонда кыстын кези кай жерден? Ол Грузиядан. Аспензинск райондан, Грузиядан алып келген бизди. Сол бу жака алып келгенде, бу жакта да кыз аскер кезинде, согуз кези адамдардын баарын согузга алып кеткен, шалдар калган, кемпирлер калган, жас балдар калган. Сонда биздин ата-бабаларыбызды биздин казак аталарыбыз, казак аналарыбыз биздин мусулмандарыбыз келди деп кушагын жайып каршы алган. Биздин ата-бабаларыбыз бизге сөйлөп аманат калдырып кеткен. Келешектеги жаштарга осуну айтасыздар деп. Сонда ашаршылык, бу жакта да ашаршылык. Бир жапрак нанын бөлүп берип, үйлөрүн бөлүп берип, көрпөлөрүн бөлүп берип, төшөктөрүн бөлүп берип, коржун үйлөрүндө үйлөрүн бөлүп берип, биздин ата-бабаларыбызды баккан. Бир ата бир ананын баласындай баккан алар. Ону биз эч убакта мен өзүм умутпаймын. Кай жерде болсо да үгүт, насихат келген кезде сурау жаңагы жыйналыстар болады, жыйылыстар болады, сөз сөйлөйбүз. Сонда мен айтам ону. Обязательно айтам. Нагып десеңиздер, мына жаштардын кулагында калсын. Содан баккандан кийин биздин ата-бабаларыбыз да уже ашаршылыктан жай олар да баштап жумуш иштеп, агаларым, акбелерим жумуш согуз токтоган кезде баштап жумуштарын иштеп, осындай дарежеге бизди жеткизген. Сондагы мен өзүм казак мектебин бүтүргөм. Казак тилин мен өзүм ана тилим деп эсептейм. Өз басым ана тилим. Мен семьяда да казакча сөйлөйт. Көбүнесе казакча сөйлөйт. Казактан келиндерим бар. Казакта өзбектен келиним бар. Казактан күйө балдарым бар. Биз катыктай араласып кеткенбиз. Бизде бөлүү алуу деген, улутка бөлүү деген ул эч кандай оюмузга да келмейди. Биз семья түгүл ул барлык жерде де биз осылай сөйлөп кете беребиз. Айтабыз. Тууган жерим Казакстан. Менин балдарым да, немерелерим де, шөбөрөлөрүм де тууган жерибиз осы Казакстан болуп кала берет. Тууган жерибиз ошо жер. Удается вам как-то сохранить свою традицию? Традиция обязательно. Ол біздің мынау ансамбля құрылды ғой. Ансамбля құрылғаннан кейін бұл әркім, әр ұлт өзінің жаңағы әдет құрпы, әдет салтын оған рұқсат берілді. Мысалы, өзіміздің форма тігіледі. Біздің мынау өнер бізге қай жерден келген. Мен соны айтып кетейін. Өнер бізге ата-бабамыздан келатыр. Ата-бабамыздан бұл бізге мирас қалған аманат. Алиев Ильяс атамыз болған. Ол суырып салма ақын. Ол Ильяс атамыздан менің үлкен ағам Алиев Пилош ақынға. Ол Ильяс атамыз Алиев Пилош ағамды өзіне шәкірт ұстап, оны үйретті, үйреткен. Ол ақын болған, шайыр болған, сазгер болған, бүткіл әлем біледі оны.
Одан кейін мен жас кезімде әңге, күйге, өлеңге жақын болғанмын. Содан мен қарап, жаңа балдардың ішінде мен сені Башат өзіме шәкірт ұстаймын. Мен саған үйретем деп, мен өзіне шәкірт ұстаған. Соқсы бастап мені үйреткен сазға, әңге, өлеңге. Содан мені үйретіп, Құдайға шүкір, мен жақсы әнші, күйші, сазгер болдым. Қазақша айтасыз ба? Қазақшада мен өзім отаныма қосқан әнім бар. Айтам, сөзім бітірейін. Сонсын менен қаяқата дарыды. Менің балам, Махамбет. Қарасам, бұл да әңге күйге жақын. Бұны үйреттім. Одан кейін мен бұны музыкальный школға бердім. Музыкальный школды отлично бітірді. Одан кейін музыкальный техникумға бердім. Оны отлично бітірді. Одан кейін музыкальный академияны бітірді. Қазір Қазақ-Түрк лицейінде 30 жыл болды музыкадан сабақ береді. Сонсын Құдай талам бізге немере берді. Ол немеренің атын Нұрсұлтан қойдық. Елбасымыз, тұңғыш президентіміз таққа отырған кезде сол жылы Құдай талам бізге немере берді. Сол жақсы көргеніміз үшін, құрмет дегеніміз үшін президентімізді давай осының атын қояйық, президенттің атын. Келешекте халқымызға, Қазақстанымызға еңбегі сіңген бір жақсы бір жігіт болсын. Соны Нұрсұлтан қойдық атын. Ол Нұрсұлтанымыз да әңге, күйге, өлеңге жақын болды. Музыкальный школды бітірді, онда музыкальный академияны бітірді. Ал енді Ел Сұлтанды берді Құдай талам. Ел Сұлтан музыкальный школды бітірді, школға бердік. О да жақсы оқыды. Болды, жетеді, ары қарай оқымайым деді. Қазір бізде Алиевтер ансамблі бар. Отбасылық Алиевтер ансамблі. АБО. Отбасылық Алиевтер ансамблі АБО деген сөз ата, баба, оғыллары деген мағананы білдіреді. Ел Сұлтанымыз қазір өте ансамбльде өте күшті өлең айтатынның бірі. Қазір елге жайылған жастардың ішінде кассетасы қазір қолма-қол кетіп атыр. Қай жерде көрсең машиналарда уже өлеңін айтып жүрген кім? Алиев Сұлтан. Ал Бек Сұлтан, үшіншіні Бек Сұлтанды берді Құдай талам. Бек Сұлтан қазір өте ақындыққа, сөзге ұста үйренді. О да Алладан келген бір дарын ғой, Алладан келген. Оны үйреттім. Қазір ол Құдайға шүкір өте бір жақсы тамада 500 адамды, 1000 адамды тойда сондай жақсы өткізеді тойды. Тамаша. Ал Шақ Сұлтанымыз мынау тұңғыш. Төртіншісінің аты Шақ Сұлтан. Шақ Сұлтанды енді үйретіп атырмыз. Бұл да уже Құдайға шүкір сазға, саз тартады, тартқыз десеңіздер, тартқызайын. Батя Даха, меня больше всего интересует вот эта фотография. А, все, я понял. Это кто? Такая красивая. Кто, да? Вот это молодость. Джаз кезімдегі түскөрім бала. Шүннет. Шүннет, да? Шүддин. Шүддин. Мына менің джаз кезімдегі түскөрім. Шүддин бала. Сколько лет? Қанша жасыңыз? Бұл, мен айтайын саған, 23 жасымда. А мына апаң 20 жасында. Ох. Түскөріміз. Как добивалось? Сложно было? Ну, мы бір-біреуімізді ол Алматыда тұрады, біздің туысқандар Алматыда тұрады. Барып келеміз, жаңа бір-біреуімізді көрдік. Жас кезінен бір-біреуімізді жақсы көрдік. Хат жаздық бір-біреуімізге. СМС болған жоқ. Онда СМС жоқ, балам. Телефон жоқ. Сөйлесе өшіне жоқ. Сонда жаңа мен өлеңді жақсы айтам ғой.
Өлең мен алдыңыз ғой. Өлең мен алдым. Мен тойда өлең айтқанда апам көрген, "Оо, қандай дауысы бар. Мен осы жігітке шығам" деп. Действительно сондай болған. Келіп өзі менімен танысты. Мен де таныстым. Содан енді Алла жазған. Содан алып келдім бала. Қанша болды тұрғаныңыз? 51 жыл болды. Енді по секрету айтыңызшы. Так же любите? Так же люблю я. Но мы с ней познакомимся сегодня? Обязательно, конечно. Да. Конечно, Айналайна. А теперь спойте песню, которую вы ей посвящали. Один куплет могу спеть. Все, без проблем. Без проблем. Бір-біреуінің тілін алып, бір-біреуіне бақытты болып, жақындаса бір-біреуіне жолдас болса, онда ауыз бірлік де болады, тірлік де болады. Біреу қатты сөйлесе, ол одан қатты сөйлейді. Ол одан қатты сөйлейді де, неге алып келеді де, ажырасуға алып келеді. А сіз де қалай? Сіз махаббатты қалай сақтадыңыз? Мен махаббатты сақтағаным, айтайын балам. Оны әкегенде ол... Әні? Мені келді, апаң да келді. Ол... Жақсы көресіз ба? Мен өте жақсы көрем. Әңгіменің ашығы. Адам баласы Құдай тала жазған жарын бір мәрте жазады. Тоқтаңыз, ата. Бір афадан да сұрайық. Хорошо ухаживал? О, еще бы как. Серьезно? Да, добивался очень трудно. Сразу добился? Ну, год ходил, добился. Ну, если бы вы сейчас вернули это все время назад, вышли бы за него снова? Вышла бы, наверное. Когда молодой был, он красивый, энергичный. А что это вы хотите? Смотрите, он крутой. Да, и сейчас он молодой, вот 74 года, кто ему даст? А какую песню пели? Мен бұны сүйгенде бір куплет, бір шумағын айтайын. Келіңіз. Бір шумақ өлеңді айтайын, мен жақсы көрген жағыма. Мы вас оставим вдвоем. Seçtim geldim göllerin içinde ben seni seçtim geldim deyin bir berek olsun koyun bir berek olsun. Вот так в месяц несколько раз глава семьи поет своей супруге песню о любви. Они живут вместе уже полвека. Семью Алиевых бесспорно можно считать примером для многих. Секретом своего семейного счастья Бачаката делится с радостью. Главное быть веселым, заниматься спортом и любить жизнь. Остальное все идет по пути, говорит дедушка. Вот. Өзімді жас есептейм, өзімді әлі осынша 74 жаста деп есептемейм мен. Қанша енді? Енді бір 35 жас деп есептейм мен. Это, наверное, на самом деле счастье, когда спустя столько лет семья такая дружная, и самое главное, любят, ценят друг друга. Мы вам желаем счастья. Рахмет, өзімді мен мерейлі, өнерлі, бақытты, семьяның бірі деп есептейм. Нағып десең, семьямда Құдайға шүкір бір-біреуіміздің тілін аламыз, үлкенді сыйлайды, кішінің айтқан сөзін ізеттейді кішіні, бір-бірінің тілін алып, бір-бірінің тәртіп бар. Тәртіп бар жерде бақ береке, бақ береке қайда барасың? Тәртіпке барам дейді. Рахмет. Рахмет. К слову, пока мы узнавали историю семьи, подоспел обед. Для гостей приготовили хинкали по-турецки. Рецепт на самом деле простой, но готовить так вкусно может не каждый.